erkek pen ayeldin bir-birine eliktewi bul jalpy qoğamdı öte azdıratın dünya. Kan orıstın türmesinin tüsünügi bizdin jigittik uğumğa ulasıp ketken. Jalpy ömirge bizge kerek dünyanın bäri orısça jazılıp jatır da. Biz osı älemdik örkeniyetke äli iştenge qosa almağanımız qazaq xalqı. Ol şunımen janımdı jegidey jeydi. Biz beynilep aytsaq artqa qarap ketip bara jatqan elimiz. Armısızlar, bugünkü qonağım menen men osıdan qatelespesem 3 yıl burun tanısqan bolatım. Әңгімеміз өте қызық болды, 3-4 сағатқа ұласты. Бүгінгі осы эфирдегі әңгімемізде сіздерге қызықты болады деп ойлаймын. Біздің каналға жазылыңыздар, пікір айтыңыздар, ойларыңызды бөлісіңіздер. Ал бүгін бізде қонақта менің құрдасым, драматург Жәнібек Әлкен. Жәке, қош келдің. Рахмет. Мына Жәке енді осы бір сұхбат алатын кезде өзімнің бір дайындалатыным бар еді аздап. Өзің жайлы бір мәліметтерді қараған кезде сұхбаттарың жоқ екен тіпті. Өзің бұлай сұхбат беруге ынталы емессің ба? Әлде журналистер сенен қашып жүре ма? Енді сұхбат беру үшін де белгілі бір дәрежеде қоғамға, өнерге болмаса сол осы қоғамға бір еңбегін сіңу керек шығар деп ойлаймын. Мен ойында ойлаймын. Аса әлі сіңбеген шығар. Болашақта сіңіре жатармыз деген үміттемін. Енді театрда қойылған кезде біршама сұхбаттар бердік енді сол қойылып жатқан спектакльдерге байланысты. Енді мына өзіңіз секілді қоғамға деген көзқарас шынымен бұл бірінші рет болып тұр. Жәке, осы жуырда Қазақстанда, осы Алматы қаласында тұңғыш рет әйелдердің шеруі өтті. Оған қатысты көп пікірлер айтылды, бұрыс дегендер, дұрыс дегендер сияқты. Жалпы осыған алып қосарың бар ма? Енді бұл мәселені бірнеше тұрғысынан қарауға болады. Біріншіден, мен ойлаймын өзімнің таза субъективті пікірім. Бұл біздің атқарушы билікке, атқарушы билік органдарына өте бір керек дүние деп ойлаймын. Өйткені таза солардың жобасы деп ойлаймын. Оған себебім біріншіден бұған ешқандай бір қысым көрсету болмаса, соны шеруді орта жолдан тоқтату, қуғын сүргінге ұшырату деген атымен болған жоқ. Бәрібір өркениетті елдердегідей кәдімгі әуелі полиция бөлімдері сырттағы күштерден қорғаған сияқты түрде сол кәдімгі сонымен өтті. Бұл белгілі бір дәрежеде оның ашетінде енді қазіргі жалпы атқарушы биліктегі адамдар да тегін адамдар емес қой. Қазіргі заманның өзінде бір оқпен әлгі екі қоян ату ол модадан қалды шынын айтқанда. Қазір бір оқпен 3-4 қоян, 5-6 арыстан, 7-8 жолбарыс ата беретінге келді ғой. Енді осы бұны өткізу арқылы мен ойлаймын, біріншіден батыс елдеріне бізде демократия бар, ешкімнің құқығы тапталып жатқан жоқ деген нәрсемен оны бір өткізумен қатар, екінші мәселе енді болашақта мысалы елдік, жердік мәселелер болады. Бір атқарушы биліктің бір қиыс кеткен жері болса, қоғам тарапынан соған қарсылықты митингілер болып тұрады. Ол бір қалыпты жағдай. Енді соның арасына жаңағы ЛГБТ-ның жаңағы көгілдірдер деген сияқты нәрселер кіргізіп жіберсе, әлгі елдік, жердік мүддедегі митингтердің бірден мәні кетеді. Қоғамның назарын аудару дейсіз бе? Енді сол бір бұрқанып келе жатқан бір шерулер болатын болса, соның арасына жаңағы өзіңіз көз алдыңызға елестете беріңіз, кіргізе салса, оның бірден саяси мәні де, басқа да қоғамның назары басқа жаққа ауып кетеді. Бұл сондай бір мәселе деп ойлаймын. Керек дүние да. Қоғамға керек емес. Атқарушы билікке нағыз керек дүние. Ал өзің көз қарасың қалай жалпы ЛГБТ-ға деген? Ал енді одан кейінгі сол шеруге шығып, ілесіп шыққан қыз келіншектер, апайлар болса, бұл да біздің идеологиялық тұрғыдан әбден ақсағанымыз, біздің идеологиямен айналысып отқандар мықтап ойланатын дүние. Бұл жалпы тек қана қазақ қоғамына емес, жалпы қазақилық қоғамға ғана емес, бұл кәдімгі аспаннан түскен Құдайдың тарапынан келген 4 кітапта да бұл кәдімгі Інжіл болсын, Құран кәріміз болсын, бұған кәдімгі арнайы осыны тоқтату үшін Алланың тарапынан пайғамбар түсіп, осылай бұл тоқталған дүние.
Бул кәдимге кезилген ана дини тургудан, Кудайдын кудайлык тургудан караганда бул тыйым салынган дүнйө. Бул тыйым салынган дүнйөнү энди европалык тургудан бизге өзүбүздүн казакый көз карашыбыз бар. Дәстүрлү көз карашыбыз бар. Дәстүр менен улашкан шарий көз карашыбыз бар. Бизге бул тургуга Европанын көз карашы менен карауга болмойт. Мен өз басым буга каршымын. Жалпы феминисттер бул жаңагы көркөм бала, улттуу кыздарды бул бир кудайдын жаратылышы деп карайт. Бул ауруда эмес, ауткууда эмес, бул табигый солай жаратылган деп карайт. Энди расмен психологиялык ауткуулар болуу мүмкүн. Бул эгер ауру деп караса, жок, керисинче ауру деп карамайт буну. Осылай жаратылыс Кудайдын жаратканы дейт. Булай жаратылыс. Бирок жаңагы сенин сөзүңө караганда, буган дин кайшы келет. Буган дин карсы. Биздин казак уйгунда жалпы эркек менен айелдин бири-бирине ээликтеби, бул жалпы коомдо өтө аздыратын дүйнө. Энди ошол жерде алгы Мухтар Шаханов агабыздын бир сөзүнөн кошулмаска лажым жок, алгы Европанын цивилизациясына умтуламыз деп, канализациясына түшүп кетпеңиздер деген нерсеси осы туура келип тур. Энди бул мен ойлойм, бул Европанын канализациясынын бир бизге агып келген дүйнөсү деп ойлойм. Ал энди анын ар четинде ғылыми тургудан алар калай жаратылды, мен түптө оган энди өзүм келисе алмайм, өйткөнү эркек айыл болуп жаратылды го энди. Жаксы, жаке мына осы бизде бир дәстүргө айналган президент жолдаган кезде осы акын жазуучулар бар, ғалымдар бар, таанымал өнөр кайраткерлери бар. Бир колдап жатат, макаллар жарыяланып жатат, теле экрандарда сөйлөй баштайт. Жалпы осы тенденцияга, осындай бир дәстүр болуп калыпташып кеткен жагдайга көз карасың кандай? Бул ненин белгиси деп ойлойсуң? Бул энди биздин соноо өлкө 70 жыл Кызыл империяның қоласынан шықтық. Бұл ақын жазушыларды осындай интеллектуалдық ортаны сөз ұстаған адамдарды, адамның санасын әсер етуші адамды атқарушы билік өзіне идеологиялық қолшоқпар ретінде пайдалану сол заманнан қалған. 5 жылдықты жырлау, одан кейін басқа бір сол кезеңдегі саяси науқандарды съезді жырлау, съездердің кәдімгі қорытындысын жырлау деген сияқты. Енді біз сол инерциямен осы тәуелсіздіктің 30 жылдығына өтіп кеткенде әлі сол инерциямен келе жатқаны мені таңғалдырады. Және де біз бұл қызық дүние. Әйтпесе мысалы өркениетті елдерде президент жолдауы басқасы соған бір ақын жазушылар үн қосып соны жырлатты деген нәрсе, ол енді күлкілі нәрсе болып естілетін шығар. Бірақ бізде әлі күнге дейін осылай сондайды жырлап өту, әлгі баяғы кеңестік кезеңдегі 5 жылдықтарды, 7 жылдық жоспарларды күштеп жырлату деген сияқты нәрселер содан қалған қалдық деп білемін. Енді бұның бәрі елдегі саяси ахуалдың әлі де болса кеңестік кезеңнің шекпенінен шыға алмай жатқанын көрсетеді деп ойлаймын. Әлі де сол метод, соларды әлі де пайдалану, халықтың назарын өзіне солар арқылы сүйкімді көрінуге тырысу, сол арқылы науқандық дүниеге ұластыру әлі де біздің саяси жүйенің сол шекпенде әлі бір жақ иығын киіп тұрғанын көрсетеді. Ал сол қаламгерлеріміздің интеллигенцияның осындай науқанға келісуін қалай қабылдайсың? Енді оған түсіністікпен қарайын. Түсіністікпен. Ресейлік атақты драматург Эдвард Радзинскийдің сөзі бар, біз Сталиннің шекпенінен шықтық. Жаңағы кеңестік жүйе туралы айтып кеткеннен кейін айтпақпын. Егер бізбен бірге еместер, бізге қарсы, бұл біздің геніміздегі дүние дейді. Жалпы осы сөз бір қазаққа қаратып та айтуға болатын сияқты. Бізде де актуалды сияқты. Ресейлік драматургтың сөзі. Бізде де бір сын айтса, пікір айтса, бір жау көру, қарсылас көру сияқты мінездер байқалатмаған. Бұл ненің белгісі деп ойлайсың? Осы неге алып келуі мүмкін? Бұл жаңағы алғашқы сөздің, алғашқы сұрақтың жалғасы секілді, алғашқы жауап осының алдындағы жауаптың жалғасы ретінде жауап берейін. Кезілген нәрсеге мен көбінесе жаңағы ақын жазушылардың болсын, жаңағы
науқандык дүйнөлөрдү жылауы, жанагы Сталиндин чекпенинен чыгуунун бунун баары мен элде болсо, бүкүл идеологиябыз курсаулаган 70 жыл бою кеңес өкмөтүнүн алгы курсаунун асири деп билем, өйткөнү кезинде атын унутуп турмун, макты балким Черчилмекин Ресей халыктар түрмөсү. Ресей халыктар түрмөсү деген бага берген. Şimdi men Resey kança mana Sibirdeki eldir, sosun kezinde 15 odakka ulaştı, odaktık respublikaların bärinin türmesi retinde. Oldastın da osıgan susa sölegi var, Kazakstan Louvre'lardın bäri sende degen. Sol türme, alın bärim sol Resey'nin türmesinden 91-nji yıl bosap şıktık. Türmeden çıkan adamda ol kanday tüsünüp, kanday uğum, kanday mädeniyet boladı. Äl de bolsa meşeu kalgan eldir osu post kengesti geldir bolup tur. Türmenin paniyatiyası aldı. Türmenin tüsünügü kan orustun türmesinin tüsünügü bizdin jigittik ugumga ulaşıp ketken. Jäne de jañagı atkaruşu biliktin ol kezde sol kezdegi atkaruşu bilikke eşkanday sın aytılmawı, sın aytılgan adamdı jaw körüwi, 37 yıllara jaw körmek turmak atıp jiberüwi degen sıyaqtı meniki gana durus, bizdiki gana durus degen sıyaqtı närseni atkaruşu biliktin özge oşe oylaudu kabıldamağı sol jaktan kalgan. Sın aytkan adamdı jaw. Endi sodan eñ birinchi bolup umtulup misalı demokratiyaga kadimgi mädenetti pikir almastıruğa almasuğa misalı Gruziya eldere, Baltık eldere ötüp ketti oğan. Gruziya elinin umtuluwı jäne de başkalardın älki türlü tüstü öz elindegi revolüciyalardın boluwı sol jañagı türmenin tüsünügünen çıkkısı keledi. Türmenin tüsünügünen Stalin'in çekpenden çıkkısı keledi. Jañagı Radzinski tarihçi özün tarihçi deb esepteydi o. Kezilgen närsege subjektiv tarihi tıroda baga beredi. Aytıp otkan öte dürüs. Eñ kızığı bul kezilgen närseni atkaruşu biliktin kinäsi deb solarga arta berge bolmaydı. Bul sonçalıkta türmenin tüsünügü bizdin karapayım kalın bukarağa ötüp ketkenin mısalı älümettik jelideen bolmasa kezilgen närse menin pikirimmen sen sanaspasaң sen mağan jawsın, ol bizde de tur. Yağni halkı kanday bilik sonday boladı go. Endi şınımen mädeniyetti özgeşe oylauğa biz karşımız da. Osı närse tüp tamırın men ana jaktan körüm. Jalpy bizde kazır son gözlerde osı atak, marapat, orden, medal degendir köbeyip ketti, alkış hattar jawat. Bugün kei kezde bizdin yetimizde üyrenip ketken sıyaqtı, bir kömpistiklerimiz de bar sıyaqtı. Jalpy atak, marapat degen adamga bir kurmet sıyalıp bölü kerek koy. Bizde kersinşe bir abroydan ayrı jiberetin sıyaqtı. Әлде бұл қате пікір ма, бізге ғана солай көріне ма? Жаңағы өнер адамдарының жаңағы науқандық дүниелеріне жария жырлауын түсіністікпен қарайтын себебім шынымен қазір сол мәдениет, өнер, театрдың айналасында жүрген адамдардың ең бірінші материалдық жағдайы әлі шешілмеген, ең болмаса соларды шешу үшін жаңағы оларда жетіскеннен бармайды, жаңағы белгілі бір дәрежеде науқандық өзінің arşetinde bala şağası var degende solar da asıra uşun sol bir kadamdarga baradı. Bul elge bizdegi edebiyat dipen aynalasıp jürgen, edebiyat jasap jürgen, öner jasap jürgen adamlardın materialdık meselesi çeşilmeuinen elde bolsa. Al endi onu da tek gana barıp atkaruşu bilikke barıp tirege bolmaydı. Bırak ideologiyanı kalıptastırıp oturatın sol bolgandıktan bizde kitap meselesi, kitap okuu meselesi, okurmanın azayuu, teatr körermendörünün azayuunun özü bir-birine baylanğan dünyada. Endi sol arada ol kişilerde materialdık tırgıdan jañagan jırlauğa tura keledi. Jäne de belgili bir derecede sonun solardın sol älsizdigin paydalana oturup marapat şülen taratkanday marapat taratuu arkalı bunun özü jañagı aldıñ sıraqpen bir-birine baylanıstı. Marapat таратуу аркылуу, сол аркылуу бир сыяктылар берүү аркылуу айналып келгенде кайтадан жырлоо башталды. Бул сатып алуу, сатып алуу. Энди кезилген нерседе эрт окумубуз бир шетин алып кететин халкбыз кой. Бир пикирге болсо, бир шетин алып кетемиз, ортосун устай алмайбыз. Осы шүлөн таратуу маселесинде, марапат таратуу маселесинде биз шектен чыгып кеттик ау дейм. Кайткенде де сол жаңагы
интеллектуалдык ортанын көңүлүн табамыз деп неше түрлүү марапаттар, бул белгилүү бир даражада алга Абай атабыз айтты го, ар нерсенин шеги бар, шегинен арса ул алга жаман нерсе чыгып кетет дегендей белгилүү бир чектен чыгып кетти. Жанагы энди марапат алган адамдарга халыктын бир көз карасы, ана сүйөктү лактыргандай көз карасы менен карабы, сол каламгерге деген, сол сүрөткөргө деген онча көз карастын дурус болмоонун өзү бул белгилүү бир даражада марапаттын дурус таратылмауы жана де соган жапа тармагы умтулуу процессинин өзү жалпы идеологиялык тургудагы аткарылып жаткан жумуштардын тагы бир аксап турганын көрсөтөт. Менин өзүм көз карасым сондай. Биздин депутаттардын тили халыктын тили эмес, алардын тили балыктын тили деген сыяктуу бир жазба калтырыпсың әлеуметтік желіде. Жалпы өзің праймеризге де түстің, осы алдағы сайлау алдында, депутат сайлау алдында, мәжіліс мәслихат сайлау алдында. Ал енді қазіргі депутаттар халық тілінде сөйлеп жатыр ма? Соңғы шақырылымдағы осы ел қалаулары дейтін азаматтарға көз қарасың қандай? Енді біздің елдегі саяси реформа жылымығы бар, аз-аздап. Саяси реформалар түптің түбінде жүзеге аспай қоймайтын дүние ғой. Бірақ ол бірден жүзеге асса да, ол белгілі бір дәрежеде кемерінен асқан әлгі су секілді жолындасын шайып кетеді. Қазіргі ақырын-ақырын саяси реформалардың нышаны деп білем. Бар, өйткені белгілі бір дәрежеде мен танитын азаматтар, ана тілі газетінің бас редакторы болсын, және де қазақ тілді өлең жазып жүрген Мақпал Мұса секілді азаматша болсын, солардың бәрі түптің түбінде таразыға тең тартылып, таразыға түскен кезде белгілі бір дәрежеде тіл мәселесі қазақ тілінің мүддесін жоқтап шығатынына мен сенемін. Ал енді жаңағы өткендегі ант қабылдау мәселесінде мен соншалықты таң қалдым. Түңілдім демей ақ қояйын, таң қалдым. Өйткені айналасы 5-6 ауыз сөзден болатын антқа бұлар жауапкершілікпен қарамаса, соған бір аса бір кәдімгі мән беріп қарамаған адам ертең күні біздің бюджет мәселесі, үлкен-үлкен заңдар мәселесі. Ол жердегі заңдағы бір қитұрқы жазылған сөз ертең күні оның салдары халыққа бәленбай есе, миллиондарға, миллиардтарға ұлысатын нәрсеге сол қаншалықты мән беріп қарайтынына мен таңғаламын. Егер ол жаңа қарапайым бір 6 ауыз сөзге мән беріп қарамаса, ертең күні біз бүкіл тағдырымызды, біздің бюджетімізді, бізге берілетін заңдарды мәселесі соларға қалай ұстатып қойғанына мен соған таң қалам. Бұл шынымен бұл халықтың тілі емес, балықтың тілі болып кетті. Қазіргі қазақ тілі руханият пен кедейлердің тілі, орыс тілі бизнестің тілі, басқарудың тілі, енді қолында күші бар адамның тілі депсің бір сөзіңде. Осыны қалай ретке келтіруге болады сеніңше? Бұған ретке келтіру үшін ең бірінші біз қазақ тілін қайтадан, қазақтың тілін өзін қайтадан реттеуіміз керекпіз. Жоқ, жалпы бұл бір қатты сөз емес па, кедейлердің тілі деген? Қазақ тілі кедейлердің тілі деген сөз. Оған қатты айтсам кешірім өтінем, бірақ шындықтың ұшқыны бар, өйткені. Неге? Мысалы. Бизнес орталықтарына барам мен, мысалы. Өзіміздегі қымбат дүкендер желісін бір зерттеу ретінде, мысалы, Есентай Мол, болмаса брендтік дүкендер, ол жерде орыс тілді жастар көбірек жүреді. Орыс тілді қазақтың жастары, сол жердегі бүкіл қызмет көрсету саласы түгел орыс тілді, ол жерде қазақ тілді адам сирек көресің. Ал енді керісінше, мысалы, саяхаттың айналасы, көп базардың айналасы, барахолқы деген сияқты біздің дүниелерді, ол жерде қазақ тілінің аясы өте кең. Соған қарап баға бердім, және де бүкіл кездесулер, бизнес мәселесіндегі әлі біздің үлкен дүние, бюджеттің бекітілуі, заңның бекітілуі. Үкіметтің, парламенттің тілі. Тілі сол жақта болды. Біздің тағдырымызды шешілетін тілдер осы орыс тілі, және де кеше ғана өзіміздің ауылдың мәселесіндегі бір жобаны алып қарадым. Проект. Жоба болғанда кәдімгі проектінің сметалық документация деді ғой. Проект сметалық құжатнаманы қарадым. Әлде бізде проектілер суға байланысты, мысалы, ауыз су тарту, мысалы. Солардың бәрі
орысша жазылады. Жалпы өмірге бізге керек дүниенің бәрі орысша жазылып жатыр да, ал енді жаңа руханият тілі шынымен бізде өлең, поэзия, театрдың ғана айналасында қалды қазақ тілі. Жаңағындай бизнес саласына әлі жете алмады. Енді бұған жету үшін біз ең бірінші қазақ тілін қайтадан ретке келтіруіміз керек біз. Біздің қазақ тілінің жағдайы қолдану аясы емес. Кеңестік одақта әлдеқайда жақсы болды. Түсінікті болды. Енді белгілі бір дәрежеде мен сыртқы саясаттың күшімен қазір қазақ тілін өзіміз түсінуден қалып бара жатырмыз. Қазақ тілі техника тілі болу керек. Қазақ тілі қазір кезілген осы сіздердің болса да бухгалтерияңыз қаржылық бөлімі бар. Сол жердегі 1С программасы орыс тілінде жасалады. Бюджеттеріңіз орыс тілінде бекітіледі. Оған қазақ тілі шым-шымдап ену керек. Бәрін бір күнде жасасақ, онда біздің елде катастрофа болады. Сондықтан ең бірінші біз өзіміздің тілді қайтадан реттеуіміз керек. Біз әлгі әсіре сілтеп аудармаларды қайтадан қарастыруымыз керек. Біз кейбір халықаралық терминдер қалу керек. Яғни қазақ тілі түсінікті тіл болу керек. Кезілген ортаға. Ал енді жаңағы Адинескінің бірден қазақшылап бұны реттеу үшін мүмкін саяси жігер керек шығар. Бұны саяси жігер керек, бұны мен таза үкіметтің өзі айналыспай, үкімет үлкен қаржы құйып, үкімет айналыспай, жай ғана бір ынталы топ бұны шеше алатын дүниеміз. Хабит Мүсірепов атындағы жасөспірімдер және жастар театрында «Құпия» деген пьесаң қойылды. Ол жерде білім ордасындағы проблема, қысқасы авторитаризм, білім шаңырағындағы мұғалімдердің бір құқықтарының шектелуі, олай түптеп айтқанда кішкентай Қазақстанның моделі десек болады. Жалпы осы бір саяси пьеса жазу ойыңда жоқ па? Негізінде осы бір тақырыпқа жазсам дегенге келмейді, бірақ кезілген пьеса жазсам, мысалы бір дүние жазсам, өзекті дүниені, жаныңды ауыртып жүрген дүниені ғана жазуға тырысам, жалпы актуалды дейді ғой. Сол дүниені, өзекті дүниені жазуға тырысам, өйткені ана құпияның өзінде біздегі білім саласы, енді мен ойлаймын, бір мемлекетті құртып жіберу үшін, бір елді құрту үшін білім саласын құрту керек екен. Ал енді қазіргі білім саласына мен әлі де көңілім толмайды. Өйткені өткенде бір жазбамда тағы жаздым. Жалпы қазақ халқы потенциалы өте жоғары, кезілген нәрсені іліп алатын, мысалы біздің әдебиеттің өзін классикадан бастадық қой. Жазба әдебиеттің өзін бірден классикалық тұрғыдан бастадық. Жетіртадан қыз алысып болған соншалықты бір қабілетті халықты. Енді мен ойлаймын, бұл менің өзімнің көзқарасымды. Білімді асыра беру. Бірінші кластың мысалы менің ұлым бар, қабілетті, өз ортасындағы балалардан әлдеқайда қабілетті бала. Математика миына кірмейді мысалы. Қарап, бұл неғып кірмейді, неғып сонша шуып жатыр десең, төртінші қыл, біз кезінде төртінші қыласында оқыған дүниелер, теңдеулер, өрнектің мәнін табу бірінші қыласында жүр. Бұл демек, асыра сілтеу арқылы баланы ғылым білімнен алыстату деген секілді бір өте бір астарлы саясат жатқан секілді көрінеді. Сол мәселе жанымды әлі де қинайды. Мен осы білім саласы туралы, осы құрып бара жатқан кәдімгі ұрпақтың тәрбиесі туралы бір емес қолымнан келсе ондаған жүздеген пьеса жазуға болатын еді. Әрине оған формасын табу керек деген сияқты, талантымыз жетпейді деген сияқты. Жалпы осы мәселелер не жанымды қинаса солар жазуға тырысамын. Адамзат баласы жаратылғалы бері аттан түспей, маңайын иттей қылып, мазасын кетіріп, ал құрылыс жасап, егін еккен, отырықшы болған ұлттар алдыға озып, осы жауынгершілікті ту еткендер жұмыс таппаса жауынгер болып жалданып, соғысып, күн кешіп, соңында соның ұрпақтары мінекей таксават етіп, күзетші болып, әлде ойлап 100 мың теңге тауып жүргенде шүкір дейсің деп жазыпсың. Енді бұл сөзіңмен не айтып отырғаныңда жалпы түсініп отырмын. Жәке, бірақ біздің бәрі бір осы көшпенділік өмірге, бір жауынгершілік кезеңдерге сағыныш пен романтикамен қарайтынымыз жасырын емес. Қазір енді 21-ші ғасырда біз технологияның сұмдықтанып жатқанын, дамыған елдердің пост-индустриалды кезеңге өтіп кеткенін де көріп жатырмыз.
Осы бір сағыныш неге бізде тыйылмайды сол жауынгершілік кезеңге? Енді әлемдік өркениетке біздің бабаларымыз сақ үйсін, бабаларымыз әлемдік өркениетке үлесін қосқан шығар. Шалбар үзеңгі деген секілді. Аты үйретіп. Аты үйретіп. Оның өзін әлем ойындаған жоқ біз оны. Өзіміз. Айтып жүрміз. Өзіміз айтып жүрміз. Біз осы әлемдік өркениетке әлі іштеңе қоса алмағанымыз қазақ халқы. Ол шынымен жанымды жегідей жейді. Бір шетінен ұят. Кәдімгі намысыма келеді. Оған себеп біздің айналадағы көршілермен осы ұлан байтақ жерді қорғау арқылы аттан түспей үнемі шайқаста жүру белгілі бір дәрежеде. Ол үшін ата бабаларымызға рухына бас иемін ем, осыншама кең байтақты жерді бізге қалдырған. Бірақ сол үнемі соғыста болған елдер ғылым білімнен белгілі бір дәрежеде кенжелік болады. Ол әлгі тарихи дәлелденген жайт. Сол Ауғанстанда қазір Ауғанстаннан барып белгілі бір дәрежеде ғылым білімін осындай деп сұрау өте ауыр болады. Ол не? Сол секілді біз сол Ауғанстан немесе тауар да жоқ ол жақтан сатып алады. Тауар да сатып алады. Біз сол дәрежеде жүрдік. Одан кейінгі біз қалай айтуы Ресейдің бодандығына өттік. Одан бергі біз тек қана есеміз кетумен келе жатыр. Әлде әлем өркениетіне біз мысалы ноутбугымыз, жарық түсіріп отқан жарығымыз, қалтамыздағы телефонымыз, киіп отқан киімдеріміз ешқайсысы қазақстандық емес. Тәуелсіздіктің 30 жылдығында ол әлі де есеміз кетіп бара жатыр. Біз тек қана есеміз кетпеген бір кез болды. Біз ол кезде жаугершілікте жүрген кезде. Соған жалтақтап ішімізде комплексті толтыру үшін біз кезінде мықты едік, ата бабамыз осындай едік деген ол романтиканың сарыны бар, ол содан өзіміздің қолымыздан түк келмегендіктен ба? Иә, өзіміз әлі ештеңе бітіре алмағандықтан, ең болмаса кезінде әлгі атаңды Алатауда бір жығып едім деген секілді біздің ата бабаларымыз мықты еді деген әлгі комплекстің орнын сонымен толтырып жатырмыз. Ата бабаларымыздың мықты болғаны жасырын емес, оны мақтана білуіміз керекпіз. Бірақ біз бейнелеп айтсақ артқа қарап кетіп бара жатқан елміз. Біз алдыға қарауымыз керек. Таразын тең ұстауымыз керек. Біз енді алдыға қара десе ер тоқымыз енді аналар түгел ұмытып кетуге болмайды. Біздің соншалықты тарих, біздің ата бабаларымыздың тарихы, біздің осыншама кең байтақ жерді бізге қалдыру мұратындағы тарихты біз әсте ұмытуға болмайды. Бірақ дегенмен алдыға қарауымыз керек. Біз болашақта не болады, технократия деген секілді нәрселерге ұмтылуымыз керек. Біз рахмет жаке пікірің білдіргеніңе. Бір жақсы күндерде жолға берейік. Рахмет өзіңізге.